Бүгін сайлауалды үгіт-насихат жұмыстары басталды. Ақтөбеліктер алғашқы күні-ақ белсенділік танытты. Барлығы 200-ден астам адам Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидат Нұрсұлтан Назарбаевты қолдап сайлауда дұрыс таңдау жасауға шақырды. Олар жастар және соғыс ардагерлері, кәсіпкерлер мен түрлі этномәдени бірлестік өкілдері, мәслихат депутаттары мен жоғарғы орта оқу орындарының басшылары, мектеп директорлары. Бәрі де тұрақтылықты елдегі ауызбіршілікті таңдайды. Әлемдік дағдарыстан да сүрінбей өтуіміз керек. Еліміздің жағдайын экономикалық, әлеуметтік мәселелердегі бүгінгі өткені тұралаған ештеме жоқ. Дағдарыс, әлемдік дағдарыс, бұл Қазақстанның халқына бұрыннан таныс дағдарыс. Мен ауызбіршілік пенен татулықтың, жақсылықтың арқасында, бірліктің арқасында бұл дағдарыстан қиналмай Қазақстанның халқын шығатынына толық сенімім мол. Сондықтан бүгінгі күні елбасының кандидатурасы мызғымас бір тұлға, бір адам. Және де ол еш уақытта біздің халқымыздың жүрегінде мәңгілік орын алған адам. Сондықтан елбасына дауыс береді деп мен толық сенімім мол. Облыстық қоғамдық штабтың төрайымы Сәния Қалдығұлова елбасының нұрлы жол, болашаққа баста жол жолдауында айтылған басым бағыттарға тоқталды. Экономикалық бағдарламаларды сапалы жүзеге асыру, ел әлеуетін көтеретін бизнеске ыңғайлы жағдай жасау, индустрияландыру және әртараптандырылған экономикалық өсім, болашағы зор біртұтас ұлт, ашық әрі ісіне есеп беретін мемлекет. Бұл 5 реформа Нұрсұлтан Назарбаевтың алға қойған мақсаты. Жиынға қатысушылар осы бағытты ұстанып дауыс беруге болашақ үшін бірлесе қадам жасауға үндеді. Алтынай Сағындықова, Қанат Таспағанбетов, Тәулік.